Еуразиялық экономикалық одақ құру арқылы Қазақстан дамудың жаңа сатысына көтерілетін болады. Себебі бұл одақтың еліміздің кез келген саласына серпін берер сөзсіз. Әрине, алдымен экономикамыз, білім мен ғылым, сауда-саттық, медицина, тіпті әлеуметтік мәдени саланың да әрі қарай дамуына септігін тигізеді. Бұл аймақ тұрғындарының кешегі маңызды жиыннан кейінгі пікірі. Рет-ретімен тыңдайық. Жамбыл облысындағы қазфосфат кәсіпорны бүгінде әлемнің 29 еліне өз өнімін жөнелтіп отыр. Кедендік одақ аясындағы алыс-беріс зауыттың экспорттық әлеуетін арттырды. Енді тек ірі өндіріс орындарының ғана емес, өзге де бизнес субъектілерінің тауар айналымын ұлғайтуға мейлінше жағдай жасалады. Шағын және орта кәсіпкерлікті бәсекелестік ортада дами бастайды. Енді осы экономикалық одақтағы мүше елдердің халқы 170 миллионнан асады. Яғни біздің елімізге құйылатын инвестицияның көлемі ата бастайды деп ойлаймын. Одақтың құрылуы қазақстандық жастарға білім деңгейі бойынша әлем елдерімен салыстыруға жол ашады. Қазір Павлодардың 1000-ға жуық жастары Новосібір, Омбы қалалары және Алтай өлкесінде білім алып жүр. Олар еуразиялық интеграция арқылы білім ғылым саласындағы байланыстар жақсарып, озық жетістіктерге жететініне үмітті. Я сам студент медицинской академии города Омска. Мен өзім Омбы қаласындағы медициналық академияда 2-ші жылы оқып жатырмын. Павлодардың медициналық колледжінен кейін барғанмын. Енді ойлап отырмын, арнайы білімім бойынша жұмысқа тұруға болады. Өйткені Еуразиялық одаққа кіргеннен кейін Қазақстанда берілген диплом Ресейде жарамдылығын жоғалтпайды. Оңтүстік Қазақстан облысының шаруалары енді тауарларының үш ел арасында еркін саудаға шығатынына сенімді. Жаңа ынтымақтастық алыс-берісті арттырып қана қоймай, бірлескен кәсіпорындар құруға мүмкіндік береді дейді кәсіпкерлер. Еуразиялық одақтың көлеміндегі мемлекеттердің барлығының шама шарқы бір деңгейде, оларда да кәсіпкерлердің енді дамып келеатқан, енді бастап келеатқандары бар. Сол жағынан алғанда әсіресе біздің міне жаңадан бастап келеатқан кәсіпкерлерімізге берері өте көп деп ойлаймын. Ақтөбе мен Ресейдің білікті мамандары өзара тәжірибе алмасып тұрады. Елімізде әлемдік деңгейге сай жұмыс істейтін екі медициналық орталық бар. Жоғары дәрежелі мұндай орталықтардың сапасын арттыру үшін Еуразиялық одақтың маңызы зор дейді ақтөбеліктер. Мен енді медицина саласының ардагерімін. Мынау Ақтөбе медицина институтын бітіргеннен кейін Москваның нөмір 2-ші медициналық институтына аспирантураға баратын едім. Сол байланыстар бүгін күнде әрі қарай жалғасын табады. Себебі қалай болғанда да біз медицинаның биіктеп, шарықтап, нанотехнология енгізу үшін бұл әр елме байланыс жасауымыз керек. Экономикалық одаққа кіруге қадам бастық. Ендігі мақсат елімізде шығатын кез келген өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыру. Себебі одақ аясында ол өнімді 170 миллион халық тұтынбақ. Сәуле Алдамұратқызы, Ғани Қалмаханов, Болат Аманбаев, Айнұр Ақпаева, Әлия Таласова, ұлттық арна.